кейбір уламалар айтады екен, Құрандың ішіндегі айтылған негізгі мақсаттар төрт чоң мақсат бар деп тұр. Бірі Алла Тағаланың сипаттары дейді. Алла жөнінде айтылады да. Құрандың ішінде Алла жөнінде айтылғанның себебі біз Алланы таныш үшін, şu Құранда Алла Тағала өзін қандай таныштырса, біз сондай танышуымыз керек екен. Демек, Алланың сипаттары бұл бірінші мақсат. Құранды оқуда Құдайды тану бұл бірінші мақсат. Шон үшін Құрандағы бірінші мақсат бұл Алланың сипаттары болып есептеледі екен. Екіншісі ан-нубуат пайғамбарлық турасында. Бүтін пайғамбарларды танышуымыз керек. Бұл пайғамбар көрінген кіші пайғамбар бола алмайды. Алла Тағала таңдаған адам пайғамбар болады. Алла жөнеткен адам пайғамбар болады. Пайғамбарлар өз білгенін айтпайды. Алла Тағаланың бұйырған бұйрықтарын айтады. Өзі біліп бір нәрсені шығарбайды пайғамбарлар. Алланың ғана бұйрығын айтады. Шон үшін пайғамбарлықты танышуымыз керек болады. Құрандағы екінші мақсат бұл пайғамбарлықтар. Бүтін пайғамбарларды тану. Үшінші Құранда негізгі мақсат ол ахкам. Біздің адал, арам, бұл дүниедегі қылып атқан ибадатымыздың сахих болушы, қандай қылсақ тура болады. Ахкамдар айтылады, үкімдер айтылады. Бұл дүниеге, ад дүниеге тиешелі болған. Бұл үшінші мақсат Құрандың. Төртіншісі анан әл-мауаиз дейді. Уаз насият. Бізге үлгі қатары Құрандың ішінде келген мауаиздер бар. Шол төрт бөлікке бөлінсе дейді. Уахия, яғни суратуна хазихи, сурату-л-кафирун, муштамилатун аля асасил аввали ва хуат таухид. Шерде төртеуінің біріншісі болған Алланың сипаттарын қамтыған, Алла Тағаланың таухиди жөнінде сөйленген сүре болып есептеледі. Шон үшін бұл төрттен бірі болып қалып отырады дейді. Уализа адалат рубаху. Шон үшін бұл сүре, кафирун сүресі, Құрандың төрттен біріне барабар болып қалды дейді.